Маңғыстау облысының Шерқала атауы, Абықты және Ақмыш сайы секілді туристік орындарда сенбілік өтті. Әсем табиғат аясын күл қоқыстан тазарту үшін Ақтаудан еріктілер тобы арнайы барды. Бірер сағат ішінде студенттер 50-ден аса қапшықты бос бөтелке консерві қалбырлары және тағам қалдықтарымен толтырды. Жерлестерімізді өлкеміздің визит картасы саналатын көрікті жерлерін таза ұстауға шақырамыз, дейді волонтерлер. Айта кетейік, аймақта 6 сәуірде басталған тазалық акциясы 11 мамырда аяқталады. Осы табиғаттағы қоқыстың көптігі мені қатты алаңдатады. Сол үшін де бұны шешудің жолдарын ұсынатын болсақ, мына жаққа мысалы күзетшілерді қоюға, күнделікті мысалы апта сайын бір екі адам келіп қарап тұрса осы жердің тазалығына. Себебі бұл жерді көп ластай берсек те өзімізге де болмайды. Сол үшін де таза ұстап, оны өзімізден бастағанымыз жөн.